шыңғысханмен сұқпат биқұмар кәмәшұлы көшпелілердің қаһарлы қағаны шыңғыс өзімен текетіресте жүрген жауын жеңіп келгеннен кейін қаруын іліп қойып сарбаздармен сайран құрып отырысты орда іші ойын күлкіге толы қағанның көңіл күйін аңғарған ақылшы қария шыңғыспен көкейінде жүрген ойларын бөліспек болып қатулы қағаннан сыр тартты қария ұлы мәртебелі қағаным халық ішінде әртүрлі қанқу сөздер жүрет. сізді біреулер алтын шапағатты нұрдан жаралған тәңірдің қалай қарайсыз. Шыңыз қаған қарияға күдіктене қарап алды көйім. Әкеммен анда болып мен есеген соң аяғымды үзеңіге қолымды ердің қасына жеткізіп енді менің кім екенімді, танымақ болып талпынған екенсің ғой ескі көзім онда тыңда тек қана құпия сақта біздің бұрынғы өткен ата аналарымызда нұрға байланысты тарих көп соның бірі алұн анамыздың жатырма нұр сіңіп деген сөзі қалған бір тәңір білер солардың аруақ нұры маған қонды ма мені біреулер меркіт біреулер маңғол дейді кім десе о бірақ мен тәңірдің пендесімін жердегі әкем маңғол әулетінің баһадүрі есукей көктем әкем тәңір болмақ мені еш ұлт еншілей алмайды мен көшпелілер әулетінің ұланы ұлы қағанымын. Күмәнің бар ма? кәрі құлағым дегенде шыңғыстың жүзінен нұр ойнап ма? деген сөзден сескенген қарияға қылыш мойнын қиып түскендей сезілді Қария, Тақсыр. сіздің шешеңіз уәлін қайтыс болып естірткенде миығыңыздан мырс еткен деген кәусіт бар ғой бұл қалай шыңғыс қаған қарияға сұқтана қарап алтын тостағандағы сусыннан бір ұрттап қойды да Иә, бәріміз әкеге жұмбақ шешеге аянбыз кімнен кінкім екенін бәлде анаңның ба. бұл күтілмеген қарсы сұрақтан қария тосылып қалды қағанның қитығына тиіп шақша басым шақшадай ұшар екен деп күмәндана бастады шал қария е алдияр ханым шынымды бір тәңірден кейін ана білер деп өз сұрағына өзі жауап берді сонда қаған қулана мен де тәңірден кейінгі өзім туралы нақтылы білетін кімнің баласы екеніме айғақ бола алатын жаһандағы жалғыз куәгер айғағым анам екенін білетінмін бір күні маған пәленшенің баласысың деп айтып қалса дұшпандарым табалауы мүмкін ғой Айналайын мен нағыз әкем, есугейдің баласы екем. Анам о дүниеге кеттенді. менің тегімді тектейтін куәгер қалмады деп іштей толғанғаным еді әр әр біреулер шешесі өлгеніне олай болсын әкеміз ерте өліп жетім қалғанда осы дәрежеге жеткізген осы қайран шешем емес қанша қаған анам алдында ақымақ болып жоқ. гем Жаханда жаулап алуға талпына бұл сұраққа сәл шамырқанғандай болды менің тұсымдағы халқы қалай еді біреуді біреу, -біреу талан таражға салған ұрлық қарлық зорлық зомбылдық еді ғой мүмкін осыларды жөнге сал деп тәңір мені жаратқан шығар мен мықтылығымнан қаған болғам жоқ жасаған тәңір жебеуімен қаған болдым мен сол тәңір бұйрығымен тоз тоз болып кеткен тайпаларды топтастырып бір шаңырақ астына жидым олар көне қойсын ба ақыры қылыштың қырымен жебенің ұшымен тәубеге келтірдім мұны бір жағынан қарасаң шыңғыс хан жауынгер соғыс құмар деп кінәлайды ау келесі жағы мен ғұндардың ұрпағымын ертеде өткен ғұндардың ұлы қолбасшы көсемдері әлемді әлденеше рет жаулап алды емес пе мүмкін солардың аруағы рухы маған қоған шығар келесі жағын сақтау үшін елдің кәсібіне қазіргі шақта әрине біреудің жерін елін басып алу бұл дәстүрден мен де аулақ бола қария сіздегі тылсым күштер қандай кейбір бақсыларға қаталдық жасағаныңыз қалай сонда шыңғыс хан иә yeah. әркім әртүрлі айтар нұрдан жаралғандық па кім білсін әйтеуір мен аспанда бір тылсым ақыл ойы әміршісі барын сезінем. себебі мен жетім қалып туыс туғаннан опық жеп ата дұшпандар мені құтқалы жүргенкзде маанапаннан аспаннан қол ұшын берді жерде жегей жүрсе де тәңірім ешкімге тәлке еттірмеді мен сол үшін туған жерімнің таза жері тау басына шығып аспандағы тәңіріме жалбарынып көмек сұрадым тілегім қабыл болған соң тәңіріме сенбей қайтейін. мен туралы шыңғыстың көшіп жүретін ақ бұлты бар нұры бар деп әрсаққа саққа ел мені бақсы деп татайды. Бақсылық қасетім болуы мүмкін мұны көкте білсе жерде әйгілі бақсы көкөші білет. ол мен -мен бәсекелес бақсы болды расында ол дәуперім бақсы еді ол орман тоғайдағы құпия бақсылар дайындайтын мектепте оқыған дегенде қауесет бар ал мен оны құртқам ол менің жыным айтты тәңір шыңғысты әлемнің әміршісі ететін болды және оның ұрпақтары да ұлықтық жасайтын болды деп жаһанға жариялады менің және менің ұрпағымның барлық елге әмірші болуы номас. сол үшін ашық ауыз бақсыны жоқ едім. Сонда қария әйел затына қызғаншақ па едіңіз құлан ханымды неге сенбестік жасап құла түзде сарапқа салдыңыз шыңғыс қаған қайғырғандай тұнжырып алды да мен ана адамды пір тұтам менің мұндай жетістікке жеткеніме анамның ақыл дес берді құан ханымда ішіндегі ақылды сет, ғұмыры қысқа болды бұл әйел затына қызғаншақтық күмәнданушылық емес әйелдің тәні таза болса жаны таза болмақ әрі арлы болса ақылды болмақ сол үшін құланды сынаған едім о әулие ханым сізді туғанда қолына қан деп туған Осының ә, Осының қалай қалай шыңғыс қаған қатулана иә yeah. елде солай айтады мен туғанда болған қариялардың сөздер астайды. растайды бірде туысқаным белгітейді өлтіріп де қайдан оңасың, оң қолыңа қан уыстап туып едің деп ұрысқан еді менің қан жоса жорықтарымды да осыған жоритындар табылады мен туғанда әкем ата жауымыз татардың екі бахадүрін тұтқындап үйге әкелген екен қариялардың айтуына қарағанда әкең баһадүр есугей құтты қонақ қонса құт болады деген осы дұшпаным болса да мына екі бахадүр теміршің мен қарабұқаның жолы болды әйелім ұл тапты деп баласына дәстүр бойынша теміршің деп ат қойған деседі енді біреулері қарабұқаның басын алып ұл үшін құрбандық шалған деседі шын өтірігін бір тәңірі білсін десе де қан шеңгелдеп туғанымен кісі қанымен құрбандық шалынып туғаныма жауынгер болып қанды қырғын жасағанымды телейді. кім қалай ойласа солай болар өздері білгей!» Қария, қасиетті қағаным дін туралы не айтар шыңғыс қаған ойлана адамзат үшін бір жаратушы үші барын сезінеміз әр халық өзінше жалбарынар мен сол үшін хандық құрған астанамда үш ірі дін будда христиан ислам діндерін бірдей көрдім Сейнатын орындар салдырдым өзім бұтқа тамынудан аулақпын аспандағы тәңіріме сиынамын исламдықтар да осылай көрінеді олардың да құдай аспанда сияқты сол үшін мұсылмандарды қастерлеп бір өлтірілген мұсылманның құнын басқадан артық белгілеген жайым бар. бұл мұсылманшылыққа тартқандығым емес бірде кеңесші мұсылман сіз құдайдың құлы тәңірдің ұлысыз дегенім бар мүмкін тәңірден жоғары құдай тұра ма бір өздері білер. Қандай қылықтарды ұны атасыз? Қандайын жақтамайсыз? ұнатасызсзшығ қаған. Сатқындыққа жаным қас сол үшін халқын хан сатқандардың басын алып отырдым ал адал адамдардың қамқоршы болғандардың қарымтасын қайтарып келдім Өмірдегі өкінішіңіз не болды шыңғыс қаған қарауыта мұңайып кетті де тұла бойым тұңғышым жошыны жанымдай жақсы көрші орныма қаған етпек болғарымда шағатай таққа таласып жошыға тағыңды отырсың ба. Біздің меркіттің қоқсығы бе бет. Кейін жошы екеуімізді бақталастар араздастырып ақыры азғыруға көніп үлкен ұлым жастайынан құтқанымда кешірілмес күнә деп қария жетістігіңіздің сыры неде бастысы тәңірдің темірдей қатал тәртіп ұлы қағанатыңыз жайлы ойыңыз шыңғыс қаған ажарланып Алтын денем қалғысада ардақты елім солмасын бүгін денем қажыса да бүкіл елім тозбасын алтын денем шаршаса шаршасын абзал елім даңқ артсын бүкіл денем қиналса қиналсын бүкіл елім топтансын демекпін деді ұлы қаған сұрағы тәмамдалған қария ұлы қағанға тәжім етті ал қаған екі қолын жайып жоғары қарап тәңіріне жалбарынғандай болды оқыған қуат ахметжан